Маңғыстау облысында жалпы салмағы 1 миллион тоннадан астам топыраққа мұнай сіңген. Соның 800 мың тоннасы жыл соңына дейін өңделеді. Жерді осыдан 50 жыл бұрын жұмыс істеген мұнай кәсіпорындары бүлдіріп кеткен. Енді мамандар еуропалық үлгідегі құралдарды қолданып, залалсыздандыруда жалғастырып жатыр. Бұл жұмыстар өңірдің экологиялық ахуалын жақсартуға тиіс. Одан бөлек Қарағай ауданында 50 жұмыс орнын ашуға сеп болған. Топырақ ластану деңгейіне қарай бірнеше сұрыпқа бөлінеді. Залалсыздандыру кезінде жер құрамынан құмсаз және мұнай эмульсиясы бөлінеді. Бұдан соң топыраққа мал тесегі, минерал тыңайтқыштар мен Қазақстанда жасалған биоөнім қосылады. Ол өз кезегінде мұнай қалдығын қышқалдандырады. Мамандар осылайша тазалаудан өткен жер учаскесіне дәнді дақыл егіп сынақтан өткізген. Былтыр күзде өңделген топыраққа мыңға жоқ сексеуіл көшетін ектік. Бұдан бөлек осы өсімдіктің 500 тұқымы себілді. Сондай-ақ бау-бақша дақылдарын егуді бастадық. Қазір жасыл желек өсіп келеді. Қарақия ауданында ластанған аумақтар тазалау үшін мұнай компаниясы 2019 жылы мемлекеттік органдармен меморандумға отырған. Мұнай қалдығы аралас жер учаскелерін өңдеуге 13 миллиард теңге бөлініпті. Қазіргі кезде жұмыс екі ауысыммен жүріп жатыр. Тазаланған топырақтың табиғатқа зияны жоқтығын үш тәуелсіз зертхананың сараптамасы көрсеткен. Қазір енді меморандум бойынша 1 миллион 65 мың тонна тазалау керек болатын болса 24 аяғына дейін. Соны осы жылдың 23 жылдың аяғына дейін 800 мың тоннадай тазалаймыз ба деген сондай жоспар бар. Қысты күндері күн суықта жұмыс шамалы тоқталған жаңағы. Оның рұқсат қағаздарын алу керек болды және мына енді су қатып қалады деген сияқты сондай мәселелер болды. Сәуір айынан бастап осы күнге дейін енді жұмыстарды қазір жасап көлемдердің бәрін тазартамыз ба деген сондай жоспар бар. Жалпы 2 миллионға жуық осындай тарихи ластанған жерлер бар. Қазіргі кезде 500 мыңға тонна қалдықтар тазалады. Жалпы 2024 жылы осы жұмыстарды толықтай аяқтап мемлекет меншігіне беру тиіс. Ол жұмыстарды біздің департамент бақылауында. Осылайша Жетібай ауыл айналасын мұнай қалдығынан тазартып, өңделген жерге жасыл желек егу жалғасып жатыр. Бүгінге дейін 1 гектардан аса аумаққа сексеуіл мен жеміс ағаштарының көшеттері егілді. Сынақ түрінде қарбыз, өрік, алма тұқымдары себілген топырақтың жай күйін мамандар жіті бақылап отыр. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Маңғыстау облысы, хабар 24.